Күршім ауданының тұрғындарының ішінде көпшілігі балықпен айланысады, себебі маңайымыздың бәрі Ертіс пен Зайсан көлі. Сондықтан балықшылардың өмірінің, өздерінің өмірлерін қатерге тігіп жұмыс істейді. Қауіпті біріншіден. Қайғылы жағдайлар өте көп. Мұздың үстіне шыққан балықшыларға денсаулықтарына зиян деген сияқты. Енді ауданымызға жаңа жұмыс орындары керек. Фабрикаға осы балықшылардың тұрақты табыстары да дұрыс емес. Фабрикаға жұмысқа шықса, тұрақты жалақысы болады, әлеуметтік көмектері болады. Соған шығуға бірден бір мүмкіншілік туып тұр. Құрметті жерлестер, Сан Продакшн ЖШС атынан Күршім ауданының Маралды ауылындағы алтын өндіру фабрикасы құрылысы аяқталғанын хабарлайды. Қазіргі уақытта оның жұмысына қатысты барлық қажетті ресми рұқсаттар алынды. Осыған дейін жүргізілген тәжірибелік іске қосу кәсіпорынның дайындығын көрсетті. Бүгіннен бастап толық көлемде жұмыс істейтін болады. Экологиялық қауіпсіздік бойынша өз тапсырмамыздан барлық шаралар қабылданады. Сондай-ақ халық алдында бұрын қабылданған әлеуметтік міндеттемелер, атап айтқанда түлектерді оқыту, жаңа жұмыс орындары ашу, тұрғын үй, жол және әлеуметтік нысандары салу және жөндеу жұмыстары толық көлемде орындалады.